Женгілдетілген автонесиенің тәртібі бекітіліп, ресми шешім шығарылды. Бағдарлама сәуірдің аяғында басталады, нақты күні әзірге белгісіз. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің айтуынша, автонесиелуде аса өзгерістер болмайды. Ең жоғары қарыз көлемі 10 миллион теңге, мерзім 7 жылға дейін. Мөлшерлеме 4%. Көлік Қазақстанда құрастырылған және оның бағасы 15 миллион теңгеден аспауы керек. Ал алғашқы жарна міндетті емес. Сондай-ақ көпбалалы аналарға, күштік құрылым қызметкерлеріне, дәрігерлер мен мұғалімдерге қосымша жеңілдік жасау көзделген. 100 миллиард теңге бөлінген бағдарлама ашық және әділ өту үшін кезекті онлайн бақылау жүйесі іске қосылады. Сондай-ақ министр көліктерді ресейліктер сатып алып жатқандықтан тапшылық болуы мүмкін деген ақпаратты жоққа шығарды. Қайырбек Өскенбаев бұған жол бермейміз дейді. Ресми тәртібі бекітілді. Енді осы тәртіп тіркелгеннен кейін біздің әріптестер осы жұмысқа кіріседі.